Мәулен Әнербай, ақын, журналист. Күн қызы атты кітабы жарық көрген. Бірнеше республикалық, облыстық жыр мүшайраларының жеңімпазы, жүлдегері. Көктем келді ғой. Не жетсін? Күн көзі өпкенге. Сағынар сол шақты көппенде. Тауасы, қыр кезіп кетушек, қызылдар жиылып көктемде. Жыл құсы кең серпіп қанатын, мен үшін бұл мезгіл даратын. Қыстан соң қыраулы иығын алатау сілкінді балатын. Қанбайдау бір сәтке сейілің, күтесің көп қыздан мейірім, қартана, алматым тағы да арнайтын жылылық пейілін. Жайым жоқ, көңілді қысқылар, көп жандар бобалды тұсқымар, ұрандап келетін жігіттер жатақтың түбінде ысқырар. Көптем келді ғой Алматы. Сағым қайналдым. Білінбейді алысы жақынынан. Адасқандай болады ақылынан. Алай дүлі өмірдің тыныштығы сағаттың білінеді тақылынан. Тайсада, құласада ұмтылады, үміттің парақтары жыртылады. Жабырқаулы жүзімен қарағанда, жасауыры жанарына сыртынады. Қимастық бар, сезімнің жібі қалын, тал қайыңдар тербелер сызыламың, қоштасу керектігін ұғынғанда, қарлатып, борандатып бұзыламын. Тотымсың, тордың ішін паналайтын, еркіндік бар екен деп санамайтын. Ай жұлдыздың жарығы сөніп барады, таңға сіңіп барады, қарамайтын. Дерсің мүмкін, мені бір қырсық қандай, көңілімде әдегей тұршықтан бай. Алматы боп кетемін кейде менде, түтінге тұншық қандай. Түтінге тұншық қандай.